Бірінші Қарағанды телеарнасының эфирінде ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Армысыздар, алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Бір жыл бұрын ғана 480 миллион теңгеге салынған жолдың сапасы сын көтермейді. Қайта жөндеуді қажет етеді. Қарағанды Павлодар бағытындағы автожолға қатысты тұрғындар тарапынан да арыз айтқандары көп. Шет ауданының жұрты жергілікті билікін әлі келмейтін монополист үшін жарықсыз отыр. Сөздерінше жарық тасымалдайтын коммуналдық компания жарыққа қосу үшін тұрғындардан қомақты қаражат сұрайды екен. Қарағандылық спортшы әлем чемпионатында қола медаль жеңіп алды. 16 жастағы Алима Жұмағалиева кадеттер арасындағы турнирде 40 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде өнер көрсетті. Қарағанды облысында бір жыл бұрын ғана 480 миллион теңгеге салынған жолдың сапасы сын көтермейді. Қайта жөндеуді қажет етіп отыр. Қарағанды Павлодар бағытындағы автожолға қатысты тұрғындар тарапынан да арыз айтқандар көп. Халықтың өтінішіне байланысты Сарыарқа адалдық алаңы жобасы аясында арнайы жұмыс тобы құрылып, жұмыс барысын тексеріп қайтты. Бұл қалқаман Баянауыл үміткер Ботағара бағытындағы тас жол. Тура осыдан бір жыл бұрын қазан айында толық салынып, тапсырылуы тиіс болған. Алайда жұмыс аяқсыз қалып, қайта жөндеуді қажет етеді. Жұртшылық болса салынып жатқан жолдың сапасын алаңдаулы. Жаңғыртылған жолдар көп ұзамай, жарамсыз күйге қайта түсіп жатыр, дейді тұрғындар. Тіпті әлеуметтік желіде жолдардың жағдайын суретке түсіріп, мәселені жүйелі түрде көтеріп келеді. Бірақ баяғы жартас сол жартас күйінде қалды, деп нарады. Бізде істейді жолдарды, бірақ качествасы жоқ шығандай. Өтірік бірденгелер төсеп кетеді, басқаша істеп кетеді, сонымен көпке бармайды бір 10 күн, 15 күн қайттан жолдар осылай бұзылады. Өткен жылы бұл жолдардағы орташа жөндеуге арналған тендерді Қарағандылық Дұрыстрой компаниясы жеңіп алған. Бұл мақсатта ел қазынасынан 480 миллион теңге бөлініпті. Қаражат қомақты болғанымен жолдың сапасы әлі де сын көтермей тұр. Ал жол жөндеуші мердігер компания өкілдері жолды осындай аянышты күйге түсірген жүк көліктері деп отыр. Сапасы жағына жауап бере алмағасын, бар кінәні адамға емес көлікке артты. Барлығын дүзу салдық, өткені бізде фотоматериалдар бар, қалай жол салынды, қалай асфальт дүзу жатты, қандай машиналар жүрілген. Біз тоқтатып машиналарды сұраған бетте 50 тонна, 47 тонна салмағымен жүрді машиналар. Өзімізді көрдік қой, енді ол жерде енді былай стай алмайсың ешкімді, өткені обезной жол, айналым жол жоқ. Қалай салып кетсең де, ертең 15-20 машина өткен кезде мына жолдан түк шығармайды. Тапсырыс беруші арнайы топ өкілдерімен бұл жолды бұған дейін де тексеріп, кем тұстарын тізіп берген. Арада 5 ай өткенімен жұмыс толық аяқталмай сол күйінде тұр. Мердігер компанияға жолды қайта жөндеп, қауіпсіздік жағдайға келтіруге тағы уақыт беріліп отыр. Енді ол жойылмаған жағдай болатын болса, ол енді комиссионына келеміз. Оның ішінде жаңағы өзіміздің жаңағы нелері бар. Активтер болады, ауылын адамдары болады, осында қазір сондай бір не шықты, қарайтын. Сол өзіміз бар, сосын қырымыз активтер етеміз, селінді ме, селінбеді ме? То есть селінсе, селінді, селінбесе, шарғарай, сот арқылы. Бұл аталған мәселеге Сарыарқа адалдық алаң жобасы аясында жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі өкілдері қосылды. Халықтың шағымына орай сала мамандары жолдардың сапасын тексере бастады. Енді жөндеу жұмыстарын өз бақылауларына алмақшы. За последний месяц к нам поступает около 100 жалоб именно по данным. Соңғы күндері халық тарапынан жолдың сапасына байланысты 100-ден астам шағым келіп түсті. Әлбетте, біз бұл мәселені бей-жай қалдырмай рейдқа шықтық. Әр апта сайын арнайы топ мамандарымен осы жолға келіп, жұмыс барысын тексереміз. Жол жөндеуші мердігер компаниясы 20 күннің ішінде жолды қауіпсіздік жағдайға келтіреміз деп отыр. Келесі жылы жұмыс толығымен тапсырылады деген ниетте. Ал тапсырыс беруші болса, жол жыл соңына дейін аяқталмаса сотқа беруге дайын. Айжырқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал шет ауданының жұрты жергілікті биліктің әлі келмейтін монополист үшін жарықсыз отыр. Халық жаңа үй салып, электр қуатын қоса алмай жатқандарын айтады. Өйткені сөздерінше жарық тасымалдайтын монополист компания жарыққа қосу үшін тұрғындардан қомақты қаражат сұрайды екен. Компания басшысы ескірген электр желілері мен трансформаторларды жөндеуге әкімдіктен қаражат сұрап отыр. Бірақ атқамінерлер ақша түгілі тұрғындар мен монополист арасындағы дауға да араласқысы жоқ.
Шет ауылының жұрты үйдегі техниканы қоспақ түгілі теледидар көруден қалған. Халықтың дені мынандай генератордың арқасында жарық көріп отыр. Оның өзі тек кешкі уақытта ғана қосылады. Тұрғындар аудандағы монополист жарыққа қосылуымыз үшін ақша талап етеді дейді. Басында айтады, маған сен үй салар кезде менен строй материал алған жоқсың, менен профлис алған жоқсың, мен саған свет вообще қоспаймын дейді. Енді жығандай негіз заңға сәйкессіз, жаңағы тұрған трансформаторды айтып тұрған 250 куаға айырысты деді. Содан кейін жаңағы неден сол трансформатордан бастап осы үйге дейін не сейп деген сым қабілменен айырысты. 10 жылдан бері ауылдар мен аудан орталығын жарықпен қамтамасыз етіп келген Шет энерго компаниясы тұрғындарға жарық болмайды деп кесіп айтты. Өйткені тозығы жеткен трансформаторлар мен электр бағаналарын жөндеуге қаражат жоқ дейді. Оның үстіне таратқан энергияның тарифінен түсетін ақша жыртықты жамауға да жетпейді дейді. Жаңа сіздердің сұрап отырған трансформатордың біреуі 67 жылғы, біреуі одан дәрігі жыл. Ол бүгінгі күнге пайдалануға қатты нагрузкаға келмейді деп бізге заключение береді экспертиза. Жергілікті билік бұл мәселемен таныс екен, бірақ халыққа көмектесе алмаймыз дейді. Өйткені монополистің құрылғыларын мемлекет есебінен жаңарту заңға қайшы. Ұлытауға келетін туристер саны артты. Екі жыл ішінде екі есеге ұлғайып отыр. Алайда мұнда да біршама мәселелер баршылық. Ол ең алдымен жолдың нашар болуы. Аймақ басшысы Жеңіс Қасымбек барлық жағдай жасалатынын айтты. Сондай-ақ облыс әкімі жұмыс сапары барысында туристік визит орталық пен жаңа музейдің құрылысы қалай жүріп жатқанын тексерді. Бұдан бөлек табиғи мұражай қорықта болып қайтты. Бүгінде өңірде туризмді дамыту бағдарламасы әзірленген. Мұражай қоры қызметкерлерінің сөзінше, ауданға келетін туристер саны екі есеге артқан. Бұл өсім алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Сондай-ақ бірқатар мәселелерді де атап өтті. Егер 2017 жылы біздің қорық музейге 11 мың адам келсе, соңғы 2 жылда олардың саны 24 мыңға жоқ болды. Бірақ өкініш көрай, кейбір проблемалар бар. Ол жолдардың нашарлығы, қоғамдық тамақтану орталықтар және қызмет көрсету. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек туризмді дамыту үшін барлық тиісті шаралар қолға алынатынын тілге тиек етті. Бұл өз кезегінде ауданда жаңа жұмыс орындарын құруға мүмкіндік береді. Келесі жылы ауданда жолдарды жөндеуге қосымша қаражат бөлеміз. Сондай-ақ жергілікті халықты қызмет көрсетуге, қонақтармен сөйлесуді үйрету қажет. Ұлытау ұлттық қорық мұражайы табиғи және тарихи ескерткіштерді сақтау үшін құрылды. Мұнда Жошы хан, Алаша хан, домбауыл кесенелері, теректі әулие кешені, басқамыр, ежелгі қалашығы және басқа да көптеген тарихи дәуірлердің мұралары бар. Қорық мұражай қорының тарихи мәдени картасына барлығы 282 ескерткіш енгізілген. Айжырқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сондай-ақ облыс әкімі Жеңіс Қасымбек мектеп оқушыларына сабақ өткізіп, шырша отырғызуға атсалысты. Нөмірі 103-ші мектеп лицей оқушыларын экологиялық тұрғыда тәрбиелеу мақсатында кең көлемді экосағат акциясы өтті. Айта кетейік, шара барысында 100-ден астам шырша отырғызылды. Аталмыш шара еліміздің бірқатар мектептерінде экология министрлігінің бастамасымен қолға алынған болатын. Таза үй, таза көше, таза қала ұранымен жалғасқан акция қаламыздың жалпы білім беретін барлық мектептерінде жалғасты. Шараға облыс басшылары мен мамандар қатысты. Қарағанды индустриалдық қала деген аймақ басшысы өскелең ұрпақты экологиялық тұрғыдан табиғатты аялауға шақырды. Аталмыш акцияға эколог мамандар да қатысты. Табиғи ресурстарға ұқыпты қарау мақсатында дәріс оқып, табиғаттағы өзекті мәселелерді тілге тиек етті. Сонымен қатар қоқыстың алдын алу жолдарын түсіндірді. Вы вполне можете организовать акции. Тазалау жұмыстарын ұйымдастырсандар да болады. Егер өзен маңындағы қоқыстарды байқасандар, әкімшілік орталығына немесе экологиялық музейге хабар берсендер болады. Мектеп оқушылары мамандармен қоса аймақ басшысына да сұрақтар қойып пікір алмасты. Олар болашақта да осындай іс-шаралардың жиі болғанын құптайтынын жеткізді. Бүгінгі күні 100-ші мектеп лицейінде республикалық экология сағат жүргізілді. Біз бүгін 100-ші мектеп лицейінің оқушылары және де Қарағанды облысының әкімімен шыршалар отырғыздық.
Сол оның мақсаты жаңағы экологиялық сағаттың мақсаты экологияны сақтау, табиғатты қорғау болып табылады. Сондықтан да осындай акциялар көптеген көп бола берсе деп тілеймін. Біз бүгін мені 103-ші мектеп лицейінде 103 шырша отырғыздық. Жалпы Қазақстан экологиясын қорғау керек. Сол осылай экочастар көбірек өткізілсе деп үміттемін. Аталмыш шара шырша отырғызумен жалғасын тапты. Женіс Қасымбек және шахар әкімі Нұрлан Әубәкір мектеп оқушыларымен шырша отырғызып, өз атауларын қалдырды. Шара соңында оқушыларға эко-көлік көрсетіліп, қолдану жолдарын түсіндірді. Жоспар бойынша акцияға Қазақстандағы 6000 мектеп пен 2 миллион оқушы қатысады. 12 қазанда еліміздің барлық тұрғыны акцияны жалғастырмақ. Айнұр Шалғынбай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыға ветеринариялық бақылау және қадағалау инспекциясының басшысы келіп, сала мамандарымен жиын өткізді. Онда айтылғандай, жергілікті әкімдіктердің қарамағындағы ветеринария саласының біраз функциясы комитетке қайтарылмақ. Сондықтан комитет өкілдері облыстағы инспекциялардың жұмыстарын тексерді. Комитет басшылығының айтуынша, Сенатқа ауыл шаруашылығы министрлігі 13 кодекс пен 29 заңға өзгеріс енгізуді ұсынған. Оған қоса 1000-нан астам түзетулер енгізілмек. 5 жылдан бері ветеринария инспекциясы жергілікті әкімдікке бағынатын. Енді аймақтардағы инспекцияның біраз функциясы мен мамандары комитетке қарайтын болды. Сондықтан бүгінде ол мамандардың деңгейі тексерілуде. Аталмыш жағдай барлық өңірде жаппай кезегімен атқарылуда. 2014 жылы өздеріңіз білесіздер, облыстардан, республикадан, жаңағы инспекциядан жергілікті жерлерге функциялар берілді. Сол кезде 1097 единица берілген. Қазіргі күнде 694 жаңағы штаттық единица кейін қарай қаралады деп отырмыз. Соның ішінде жаңағы Қарағанды облысы да бар. Бүгінде облыста ветеринарлық штаттың саны жалпы 840 адам, оның ішінде 57 орын бос тұр. Биыл 22 оқу бітірген жас маман жұмысқа қабылданды. Сондай-ақ жоспарлы малға эпидемияға қарсы жұмыстар атқарылып, ветеринария бөлімдері қажетті препараттармен қамтылды. 12 қауіпті ауруға қарсы 3 миллионнан астам профилактикалық манипуляциялар жүргізілді. Облыста 592 шаруа қожалығы бар. Оған қоса 11 ет комбинаты, 24 мал соятын орын және 29 балық өңдейтін зауыт жұмыс істеуде. Бұл мекемелердің барлығы ветеринарлардың бақылауында дейді сала басшылары. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық спортшы әлем чемпионатында қола медаль жеңіп алды. 16 жастағы Әлима Жұмағалиева кадеттер арасындағы турнирде 40 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен. Үшінші орын үшін белдесуде ол бразилиялық бос кілем шеберін тізе бүктірді. Алматыдан жүлдемен оралған жерлесіміз бүгін арнайы ұйымдастырылған баспасөз конференциясына қатысты. Теміртау қаласының тумасы Әлима Жұмағалиева 6 жыл бойы дзюдомен айналысып келеді. 16 жастағы жасөспірім әлем біріншілігінің алдында Азия ойындарында жеңімпаздар қатарынан көрінген. 25-28 қыркүйек аралығында Алматы қаласында өткен әлем чемпионатында жерлесіміз 40 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде өнер көрсетті. Әлима бұл додада Үндістаннан, Армениядан және Бразилиядан келген спортшыларды тізе бүктіріп, қола медальға қол жеткізді. Атап өту керек, бұл қарағандылық боз кілем шеберінің алғашқы әлем біріншілігі. Менің салмақ дәрежемде 20 спортшы болды. Оның бәрі әлемдік рейтингтағы жоғары орындағы қыздар. Бірінші кездесуімде мен индиялық дзюдошымен күрестім. Мен Азия чемпионатында да күрескен болатым. Жеңіске жетіп, екінші айналымға өттім. Екінші кездесуім мен Арменияның дзюдошысымен болды. Ол әлемдік рейтингте бірінші орында отырған.
Мен оны шидомен, яғни ескертулермен жеңіске жеттім. Алиманы үлкен спортқа әкесі әкелген, қызының бойынан қайсар мінезбен спортқа деген икемділікті байқаған Жанат баласын бірден дзюдоға берген екен. Уақыт өте келе жасөспірім спортта жоғарғы нәтижелерге қол жеткізіп, ұлттық құрама сапын алынған. Қабылбаев Жанаттың айтуынша, Алима бұл чемпионатқа тыңғылықты дайындық жасаған. Жалпы бір 6 жасынан ба, 5 жасынан білінді күресетін характер болды, мінезі. Хваткасы мақты, қайтпайды өзінің тұратын. Сосын растяжка дейді өзін білініп тұрады ол баған күресетін, екі мінден. Сосын күреске алып келдім, сол бірінші жылы дайындалды, результат көрсете бастады. Бір жылдан кейін уже ары қарай уже екі жылдан кейін уже сборная Қазақстанға кірді, сөйтіп жарыстарды жеңе бастады. Естеріңізге сала кетейік, Алматыда өткен дзюдодан кадеттер арасындағы әлем чемпионатына 61 елден 450 спортшы келді. Солардың ішінде 31 татами шебері қазақстандық. Чемпионаттың қорытындысы бойынша қазақстандық оғландар доданы 4-ші орынмен тәмәндады. Ал үздік үштікке Жапония, Түркия және ресейлік спортшылар кірді. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге осы, егер де қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар жүзгенше.